біз тақырыбымыз корпускалық толкындық дуализм және атомдық физика дәрісін ары қарай жалғастырамыз. Жалпы осының алдында айтып өткен болатынбыз, толқынның жиілігі және толқындық вектор бөлшектің энергиясы импульсімен байланысты болады дедік. Жалпы мынау энергиясы, мынау оның импульсі, осыған байланысты біз Людебрул формуласын өрнектеп алатын боламыз. Бұндағы лямбда деген толқын ұзындығы, бізде h деген жылпаның тұрақтысы, p дегеніміз ол бөлшектің импульсі. Осыған қатысты біз толқынның жиілігі мен толқындық вектор энергиясы мен импульсіне байланысты бір біріне байланыстыру арқылы ең соңында де Бруй формуласын алған болатынбыз. Тақырыбымызды әрі қарай жалғастырамыз. Енді анықталмағандықтардың қатыстары дейді, болмаса Гейзенбергтің анықталмаушылық принципі деп айтуымызға болады. Жалпы зат бөлшектердің толқындық және корпускалық екі жақты табиғаты кез келген ұсақ бөлшектерді әрі жарықтың толқындық, әрі фотонның кванттық теориясымен сипаттауға мүмкіншілік береді деп айтып кеткен болатынбыз. Олай болса көзге көрінбейтін микродүние ішіндегі бөлшектердің табиғатын зерттеу үшін классикалық физика ұғымдарын қолдану мүмкіншілігі болар ма екен деген заңды сұрақ туындайтын болады. Жалпы классикалық механикада қозғалатын кез келген материалдық нүктенің, яғни классикалық бөлшек деп айтайық, белгілі бір траекториясы болады және кез келген уақытта оның координаты мен импульсін анықтауға болады. Ал көзге көрінбейтін ұсақ бөлшектер болса, микробөлшектер, өзінің толқындық қасиеті болу себебімен классикалық бөлшектерден ерекше айырмашылығы болады. Мысалы, микробөлшектердің негізгі айырмашылығы олардың траекториясы болмайды. Сондықтан бір мезгілде бөлшектің координаты мен импульсі дәлелдеуге мүмкіншілік жоқ. Олай болса, микробөлшектердің макробөлшектерге тән физикалық шамаларын тек жоқтап қана сипаттауға болады. Осы пікірге байланысты толқындық механикада мынадай принцип бар. Электронның немесе кез келген ұсақ бөлшектердің орнын және импульсін бір мезгілде дәл өлшеуге болмайды. Немесе бөлшектердің координаттарын және жылдамдықтарын бір мезгілге дәл өлшеу мүмкін емес. Жалпылама біз осы анықталмадық қатынастарын айту барысында кез келген қозғалыстағы дененің, яғни x өсі бойынша координатын өлшегенде қателік дельта x болып, оның жылдамдығын өлшеуі қателігі дельта v болса, онда осы дельта x пен дельта v-ның көбейтіндісінің шамасы бізде Планк тұрақтысының шамасына тең болады, яғни Планк тұрақтысынан кем болмайды, немесе олар үлкен немесе тең болады. Бұл теңсіздік бойынша жазып көрсететін болсақ, ол теңсіздік мына түрде сипатталып берілетін болады. Жалпы осы сипаттаудың дәрісінде Гейзенберг анықталмаған қатынастарын біз есепке ала отырып, осы екі теңдеуді есепке ала отырып қорытынды жасау барысында біз осы екі теңдеуді Гейзенберг анықталмаушылық теңсіздігі деп атай аламыз. Жалпы әрі қарай жалғастырамыз. Толқынды функция. Жалпы толқынды функция дегеніміз бұл зат бөлшектерін сипаттайтын әрі толқындық, әрі корпускалық екі жақты универсалды теориясы дегенде Бройль идеясын көптеген тәжірибелер нәтижелері растады. Сол сияқты анықталмаушылық принципі классикалық механикада заттар заңдарын көзге көрінбейтін микродүниеге қолдануға болмайтындығын көрсетті. Осындай қорытындыларға қарсы көптеген тәжірибелердің нәтижелерінде 20-шы ғасырдың бас кезінде жаңа теорияны, яғни кванттық механиканың дамуына келіп соқты. Бұл теория ұсақ бөлшектердің қозғалу заңдарымен өзара әсерлесу олардың толқындық қасиетін байланысты болатынын анықтап берді. Осының негізінде 1900 жылы ашылған Планктың кванттық болжамы болып есептелді. Сонымен қатар австрофизик Шредингердің көптеген еңбектері кванттық механикада теориясын дамыту барысында дамытты. Егер де біз атом ішіндегі бөлшектердің қозғалысын зерттейтін болсақ, осы қозғалысқа байланысты толқындық қозғалысты қарастыруымыз керек. Ол қозғалыс толқындық функциясы, яғни мына ықтималдық теориясы бойынша бұл көлемдегі бөлшектің тал ықтималдығы бойынша сипатталып береді. Енді осы толқындық функцияны жеке бір бөлшекке электронға қолданғанда оның физикалық мәні қандай болатынын қарайық. Егер қарастырып атом көлеміндегі көлеміне қарасты біз дельта в болса, онда ол көбейтісі электронның атом көлемінің көбейтінісіне тең болады да мына түрге келіп
жүйеленеді. Осының нәтижесінде ықтималдық шамасы мынаған тең болып қалады. Осы өрнекті сипаттау барысында біз кеңістіктің белгілі нүктесінде бөлшектің шын мәнінде болуы толқындық функцияның нормаларының шартына байланысты тек қана бірге тең болу керек. Бұл өрнек ақиқат оқиғаның ықтималдылығы жайында былай өрнектеліп бізге көрсетіліп беріледі. Жалпы сонымен қоса микрообъектіні сипаттайтын физикалық шамалар білге өлшенетін жиынтыққа біріктіріледі. Әрбір толық жиынтық 4 тәуелсіз шамадан тұрады: x, y, z және mm, p, x, p, y, p, z және ms, яғни e, l, m, ms, яғни n, s, l, m. Бұл спиндік орбиталық және магниттік кванттық сандар. Координаттар мен импульстар әртүрлі жиынтықта кіреді, сондықтан оларды бірге өлшеуге болмайды. Бірге өлшеу болмайды. Енді Шредингердің теңдеуі деп қарастыратын болсақ, жалпы Шредингер теңдеуінің негізгі формуласы мына түрде жүйеленіп береді. Бұнда импульс P және энергиясы E еркін бөлшектің қозғалысын толқындық функциямен сипаттауға болады. Бұндағы толқын амплитудасы болады, ал еркін бөлшектер үшін мына қатынас орындалатын болады. E тең, яғни энергиясы тең, яғни импульстың квадраты 2m-ға, 2 бөлінген 2m-ға тең болады. Бұл жаңағы Шредингер теңдеуінің жалпы түрі осы формула бойынша сипатталып берілетін болады. Тақырыбымызды келесі бөлімде әрі қарай жалғастырамыз.